Ұлттық салт-дәстүрмен батаның тәрбиелік мәнін насихаттау мақсатында өткен Бата менен ел көгерер атты батагөйлердің облыстық байқауы мәреге жетті. Бүгінгі ақтық кезеңге 11 ауданда өткен іріктеу сайыстарынан жеңіп, жүлделі орындарға ие болған үміткерлер бақ сынады. Бата берудің мақсат мазмұны сан түрлі болып келеді. Күні бүгінге дейін жалғасып келе жатқан ақ бата берудің алғыс айтудың жас ұрпақты кішілік пен кісілікке тәрбиелеуде қайтарлықтай әсері бар. Бүгінгі байқаудың бар шарттары бәсі биік болған жуалық батагөй Сейітқазы қажы Медетбеков бас жүлдегі қанжығасына байлады. Мақсат берген азаттығымызды сақта. Ата-бабаларымыздан қалыптасқан қазақтығымызды сақта. Қайта оралған наурызымызды сақта. Қайта түлеген ұл-қыздарымызды сақта.